Өңір башысы алдымен сандықта орта мектебі мен аудан орталығында орналасқан ауылдық клубтың жұмысымен танысты. 2020 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 238 миллион теңгеге мектепке күрделі жөндеу жұмысы жүргізілмек. Жаңғырту жұмыстары ауыл клубына да жасалмақ. Сондай-ақ елді мекеннің 4,6 шақырымды құрайтын ішкі жолдарына орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда. Школа в таком не совсем хорошем состоянии находится. Мектептің бүгінгі жағдайы мәз емес, сондықтан жөндеу жұмыстарын жоспарлау қажет. Нысанды жөндеу бойынша жобалық сметалық құжат дайын. Ауыл ел бесігі бағдарламасын пайдаланып, биыл білім ошағына жөндеу жұмыстарын жүргізуіміз керек. Облыс әкімі Балқашын ауылында болып, бірқатар әлеуметтік маңызы бар нысандарды аралады. Аудан орталығындағы Балқашына орта мектебіне де 300 миллион теңгеге күрделі жөндеу жүргізу жоспарланып отыр. Ал балабақшаның күрделі жөнделуіне 53 миллион теңге қарастырылмақ. Мұның барлығы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жүзеге асырылады деп жоспарлануда. Биыл елді мекеннің 4,6 шақырым жолына орташа жөндеу жүргізу көзделіп отыр. Өңір басшысы Ермек Маржықпаев ауылдың спорт нысандарының жұмысымен де танысты. Өткен жылдың 90 айында балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебі жөндеуден өткен болатын. Ал биыл аудандық орталық аурухана жаңғыртылмақ. Аудандық аурухананы күрделі жөндеуден өткізуді шешіп отырмыз. Бұл мақсатта 550 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар биыл Каменка ауылының сумен қамтудың жобалық сметалық құжаттарын жылдамдатып әзірлеу қажет. Өңір басшысы Ермек Боранбайұлы сондай-ақ аудан тұрғындарымен кездесіп, олардың көкейіндегі сұрақтарына жауап берді. Районда авто вокзал болмаса, бір авто бекет деген сияқты бірдеңе бола ма деп соны сұрайын деймін. Себебі мысалға Атбасарға болмаса Көкшетауға жол жүру үшін біз остановкада жан-жақта тұрмыз керек 1,5-2 сағат бойы. Хотя бы ана жерде бір спискада жоқ, қай кезде қандай автобус жүретін. Ол жалғыз ғана мен емес, просто местный адамдар да тұрады ана жерде 1,5-2 сағат бойы суықта ана жерде күтіп тұрмыз керек бір автобус келу үшін. Сондай бірдеңе бола ма деп. Не только область должна помогать, правильно? Вы тоже должны помогать. Вот обязательство взял Аким район. Осенью приеду, Асеке, приму вот это здание 5×5, чтобы теплый был. Хорошо? Өңір басшысы сапарының соңында ауданның шағын және орта бизнес нысандарының жұмысымен танысты. Бүгінде кәсіпкерлерге қолдау көрсету мақсатында бірқатар мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асырылуда. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев бұл мүмкіндіктерді қалт жібермеу қажеттігін алға тартты. Айта кетейік, жалпы ауданның дамуына облыс бюджетінен биыл 2 миллиард теңге бөлінбек. Бибінұр Амырханқызы, Нұрсұлтан Ибраев, Бауыржан Смағұлов, Көкше, ақпарат.